Бекзат. Жақсы. Я, біздің естуіміз бойынша сіз жақында бір ән айтайын деп жатсыз, е? Жалғыз өзіңіз. Бұйырса алдағы уақытта, я. А? Просто сұрақсын бе қалдым да, просто алдағы уақытта бұйырса ән айтамыз, я. Идея туралы дейме, әлде бір айға қарап дейме, сондай бір ән бар екен сізде. Жақында мүмкін айтып қалармыз, я. Мүмкін? Мүмкін. Жақсы, күтеміз. Енді Мереймен қарым-қатынас қалай болып жатыр? Мереймен жақсы. Жақсы? Мхм. Шақырайық, я? Шақырайық, Мерейді. Мерей, келіңіз. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қалдарыңыз қалай? Өте керемет негізі. Кездесу болды ма? Болды. Фото видео жасадыңыздар ма? Иә, жасадық. Кездесу. Не қылдыңыздар? Екеуіңіз бір-біріңізге қарап сөйлемей? Жоқ, негізі кездесу болды. Тоқта, бастан. Кездесу болды. Болды кездесу. Фото видео бар. Бар. Кездесулер қалай өтті? Бірге тамашалайық, бейне материалға кезек береміз. Аха, кеше осы эфирден шыққаннан кейін Мерейді кездесуге шақырып бір кеше бір күшті погода болды ғой, жаңбырдан кейінгі суы андай бір. Иә. Жолығып, сөйлесіп, жай ғана романтикалық аралап деген сияқты сондай бір сырласқан болатынбыз. Кездесу керемет өтті. Бірақ Бекзат, бір өзіңізбен сылбыр таңнан бастап осылайсыз, қазір де түсініксіз іркіліп қайта-қайта. Не болды? Негізі кездесулерге ешқандай сөзім жоқ, барлығы керемет өтті, бірақ та бір айтатын жайт бар да. Кешенді кездесуге Мерейді шақырдым. Шақырғанда үйіне бардым. Иә. Алып кетуге, кездесуге алып кетуге барған кезде. Мерей маған бір сообщение жазған болатын. Сообщениеде өзімнің номерім. Менің өзімнің номерім. Өзіме жазған. Иә. Мен түсінген жоқпын, бірақ одан кейін сразу ол номер өшіріліп кетті. Қандай хабарлама? Жоқ, менің өзімнің номерімді жазған, өзіме жазған. Иә. Yeah. Содан кейін сұрап үлгерген жоқпын. Одан кейін мен үйіне жақындай берегенде бір таныс емес номер жазған болатын маған. Мен Мерейдің дәл қазіргі жүріп жатқан жігітімін. Тез-тез кездесулерін өткізіп, үйге әкеліп тастасаң жақсы болушы еді. Бізде жарнама, Мерейдің сыртта кездесіп жүрген жігіті бар ма? Жобаға не үшін келді түсінбедік. Құрметті көрермен, жарнамадан оралдық және де жарнамаға кеткенге дейін Бекзаттың айтқаны бойынша Мереймен кездесіп болғаннан кейін сізге бір бейтаныс нөмір хабарласқан және хабарлама жазған және сол жерде Мереймен кездесіп болсаң үйге жеткізіп саларсың деген сөз болды. Жоқ, жоқ, кездесіп болғаннан кейін емес, кездесуге бара жатқан кезде. Басынан бастап айтыңызшы, иә. Үйіне жақындай берген кезде, енді үйіне болғанда көшесіне жақындай берген кезде бір таныс емес нөмір жазды. Одан кейін байы жүргенде енді мен Мерейдің дәл қазіргі жүріп жатқан жігітімін. Егер де кездесіп болсаңдар, Мерейді сағат бірге дейін үйге әкеп таста деді да. Егер де жоқ, қаланы аралап жүреміз, тағы да сөйлесем дейтін болсаң, мен сені басқаша сөйлесем, қазір түсінбейтін болсаң, далаға шығайын сөйлесейік деген. Қалай ол Мерей? Одан кейін мен енді жігітпен енді ересек жігіттеріміз ғой, мен былай танымайтын адаммен өйтіп жаға жыртысып, е жоқ шығық деп отырмаймын ғой. Одан кейін Мерейдің өзіне сұрайын дедім. Мерейдің өзім алдынан шығып күтіп алдым да сұрадым. Сен жігітің бар ма не деген сияқты. Сосын жауап берді, бірақ та бір қанағаттандырарлық бір жауап ала алған жоқпын. Сол Мерейдің өзінен де. Мерей, өзіңізден сұрайықшы. Не жағдай бұл? Кім жазды?
Мен осы қазір сөйлесіп жүрген жігітім емес, бұрынғы жігітім. Кезіне сөйлесіп кеткен. Осылайқа келгеннен кейін үміткер болып. Қайтадан жазып бастады. Сен бардың ба, типі соған дегенде қылып. Жоқ, сізге жазда Бекзаттың нөмірін қайдан алды? Менің телефонымнан алды. Ол кісі, яғни сөйлесіп кездесіп, сол кезде телефоныңыздан қарап алды ма? Иә. Қалай кездестіңіз? Не үшін? Жоқ, өтірік алды. Просто телефон сұрады, и потом берді. Мәселе телефоннан сұрағаннан бұрын енді жалпы не үшін кездескенде ол мен үй жағымда тұратын бала. Мен сұрақ қойсам бола ма? Бауырыңызда. Жаңа сіз енді некесіз туылған балаңыз сол жігіттен ба? Жоқ. Сіз қалай кездесіп, кәдімгідей телефоныңызды беріп? Қалай кездесіп дегенде айтып тұрмын, менің үй жағымда тұратын бала. Енді үй жағында тұрса, сен үйің ішінде тұрмайды ғой, телефонды бит алып, номерін алатын ба? Жоқ, Мерей, сіз бұл тоқтатыңыз, Фортуна, сіз Мерей неге ашуланып кетіп жатырсыз? Біз мына жерде қатысушымыз, сізге сұрақ қоюға біздің құқығымыз бар. Біз сізден сұрап жатырмыз, сіз нақты жауап бере алмай жатырсыз бізге. Қалай жай кездесіп алдым, даже жүргізушінің өзі сізден не үшін кездестіңіз деп тұрды. Сіз мына жаққа үміткер болып келіп отырсыз, Бекзат таңдап. Значит, сіз ол жігітпен әлі арақатыңыз бұзбағансыз и просто мына жаққа өзіңіз көрсету үшін келіп отқансыз. Жоқ, мен бірдеңе түсіндім, бала сағаным, өтініш болса. Жазбаны оқып алайықшы, иә? Жаңа бізге жарнама уақытында Бекзат жолдаған еді. Не деп жазды, нақты көрейікші қазір. Экранға берсек. Ассалаумағалейкум, мен Мерейдің данный момент жүріп жатқан жігіті боламын. Қазір саған шығып бара жатыр. 12:00-ге дейін әкеп таста фотоңа түсіп. Бекзат жауап береді, уағалейкум дейді. Жоқ, жүреміз, аралаймыз қалан десең, шығайын, сөйлесіп алайық. Екеуінде түсініп тұрмын, телевизор алдында жүргенде, бірақ мені де түсін, бауырым, мхм дейді. Түсінсең, 12:30-1:00-ге дейін әкеліп тастайсың ғой дейді. Айтса бола ма? Жоқ, қас. Бұл енді түсінбедім, үйге әкеліп таста дегеніне қарағанда, бірге тұратын адамдардың әңгімесі сияқты. Енді теледидар алдында деген қандай сөз ол? Ел үшін суреттеріңе түсіп, әкеліңдер, сіздерді түсінемін, бірақ біздің өміріміз шынайы өмір деген сияқты әңгіме. Мен жаңа Айдаға жауап беріп кетейін. Жоқ, жақсы жауап беріңізші. Меніңше, хайп үшін жүрген жоқпын. Былайынша, өздерің де білетін шығарсыңдар, TikTok-та жүресіңдер, басқада жүресіңдер ғой. Мен көтерілем десем, көтерілем. Атақ үшін келген жоқпын. Біріншіден, екіншіден отырып алып, анау орындықтарыңды сайрай бермеңдер. Үміткерді сыйлап беріңдерші. Жоқ, енді Мерей, қарашы, мына жақты. Кешіріңіз, иә, Мерей, сіз бізді түсінбей тұрған сияқтысыз. Біздің мәселе түсінбей тұрғанда емес, мен қалай бар солай айтып отырмын. Сіздің жақсы, бізге түсініксіз нәрсені айтайын сізге. Сіздің бұрынғы жүрген азаматыңыз бар екен, және де сол азаматпен сіз кездеседі екенсіз. Бірінші мәселе осы да. Осы нәрсені түсінбедік, не себепті кездестіңіз? Әлде ол жігітте де алдап отырсыз ба? Мен жай ғана барып қайтамын, бұл теледидар үшін жасалынып жатқан дүние деген сөз ба? Себебі ол жан ешқандай ашуға беріліп отырған жоқ, жай ғана Бекзатқа ескертіп жазып жатыр дегенмен де, екіншіден ол кісінің Бекзатқа нөмірін алып хабарласуға ол кісінің құқы жоқ ешқандай да. Онда мен барлық шындықты айтайын? Иә, айта қойыңыз. Айта берейін ба? Бекзат, неге? Бірдеңе білесіз ба сіз? Жоқ, айта берсін, мен тыңдағым келіп тұр. Иә, тыңдап отырмыз. Негізі Алматыға келген себебім Бекзат емес. Маған осы екі апта бұрын Айзбек видеомен звондады, сағат 1:30-да. Айзбек? Мен ол кезде үміткер емеспін. Звондады, менің қазір үміткерім бар, Бекзатта үміткер жоқ, сен келсейші деді. Ал сіздер бір-біріңізді қайдан танисыздар? Басынан бастайықшы, жалпы сіздер, сіз осы Алматыға келдіңіз, Азизбек сізге хабарласты. Бір-біріңіз қайдан танисыздар? Бір-бірімізді? Иә. Еркеш арқылы таныдым. Еркеш арқылы. Шымкент қаласында жүрген кезде, өтірік айтпай қойым, клубта көрдім. Азизбекті, Еркешті, тағы да бір-екі қыздар бар қасында. Қатысушы қыздар, иә? Қатысушы, мен білмедім ол кезде, мен оларды танымадым. Бірақ ол кездер сол кезде жобада отырды. Иә, пятница күні жобадан шығып, сол жерде жүргенін көрдім.
амандастық, сөйлестік, екеуінде де үміткер. Негізіне Әзібекте жоқ тұған ол кезде. Сонда сіздер бұрыннан танымайсыздар, жай ғана сол жерде таныстыңыз? Иә, сол жерде. Жақсы. Сөйтіп Әзібектің үміткері жоқ деді Еркеш. А, ладно деп, мен айтып жүрдім, хорошо барармын дегендей қылып. Сөйтіп мен осы Алматыға келе жатқан кезде Әзібек видеомен соқты. Мен осы қазір қалаға кіріп келе жатырмын дедім. Есі сен үміткер болатын болсаң, Бекзатқа кел, Бекзаттың басы бос деді. Одан кейін? Бекзат костюм киіп дайындалып келді сол күні. Бекзат білмейді мен келетінімді. Білген жоқ. Просто келе салдым и все. Жоқ, біз... Келдіңіз. Негізі сіз Әзізбекке келе жаттыңыз. Негізі Әзізбекке. Ол уже айдағы әңгіме айтып қойғаннан кейін мен араласпай қояйын дедім да. Лучше тыныш кеп үміткер болып отыра салайын дедім. Оған дейін Әзізбек сізді шақырып жүрді ма сонда? О, жоқ, сол күн түнде звондады видеомен маған. Сен осы нәрсені Бекзатқа келсе дегендей қылды. Оған дейін мен вообще онымен сөйлескен. Сіздің келе жатқаныңызды қайдан біледі ол? Ну, білмедім. Әлде сіздер араласып тұрдыңыздар ма? Сол кезде жаңағы орында кездестіңіздер, содан кейін? Араласқан жоқпыз. Нөмір алмастыңыздар? Жоқ, Инстаграммен сөйлестік. Сөйлестіңіздер. Әзізбек. Иә, негізі дәл солай болды, бірақтан сәл кішкене мере бұрмала жіберіңізші, кішкене қателеу болды. Сол уақытта сен маған нақты шындықты айтатын болса, до конца шындықты айтайық та, бұл жерде ше. Сен Еркешке жазып жүрдің, кімге үміткер болып барсам болады. Еркеш мен нөмірін білмейді. Біріншіден, мен Еркешке жазған жоқпын. Мерей, пожалуйста. Пожалуйста, мен телефонымды әкеп көрсетейін, онда сенің видеоларыңды. Былай істейікші, Мерей, бірінші Әзізбек тыңдап алайық, содан кейін әңгімелеріңізді сәйкестейік. Иә, дәл солай айтқан, мысалы, кімде үміткер жоқ деп сен сұрадың, мен айттым, үміткер бізде Бекзатта жоқ данный момент. И сол тұрды, болды, онда мен окей, үміткер болып сол Бекзатқа барамын деді. Все хорошо дедім, сонымен келдім Бекзатқа. Бірақ Бекзатқа жаздым ба, жазбадым ба, ол жағын мен қатты білмейді екенмін ше. Ол ар жағы сөйлестім ба. Мен тек білетін осы шындық қана. Жақсы, содан ары қарай. Біздің түсінбей отырғанымыз негізі сырттағы жігіт жайлы басталды әңгіме. Мен ойлап қалдым, сырттағы жігіт Әзізбек па, не болып кетті деп. Жоқ. Қандай қатысы бар? Жақсы, онда жалғастыра беріңіз. Сіз содан кейін келдіңіз, Бекзатқа келдіңіз, таныстық басталды. Иә. Әлде Бекзатқа ескертіп бірдеңе айттыңыз ба? Жоқ, мен оған ештеңе айтқан жоқпын ескертіп. Жақсы, онда жаңағы үшінші жігіт қай жерде? Менің ауылымда, мен тұратын жерде. Ол кісі біз бірге келді ма сізбен? Жоқ, бірге келген жоқ. Енді ол жағында қайдан пайда болды, енді қазір өзіңіз көріп отырсыз ғой. Мен түнде кездесуге шығатын кезде, мен Бекзатқа айтатынмын, сен түнгі 12-1 демей, либо 11-де, либо 9-да келші деп. И оның қасында Тимур болды, жаңа үміткері болды, бәрі келді менің жағыма. Бекзатқа мен шыққан кезде жазғанда ол номер. Сөйтіп маған Бекзат айтты, мына номер жазып жатыр ғой, сен қақтан танисың ба, типа сен жігітім ба деп. Иә, менің жігітім дедім и все. И ол жігіт менің телефонымнан Бекзаттың номерін даже алғанын да білмеймін. Мерей, бізде адаммен қатар кездесуге болмайды. Мен ол жігітпен кездескен емеспін. Менің подругам бар, менің подругамның ағасы ол. Сол короче, Бекзаттың досымен сөйлеседі. Менің подругам ше. Сол кезде, типа, мен айтқанмын, если таныстықты тоқтататын болсақ, мен бәрібір де дұрыс кездесіп жүрген жоқпыз, дұрыс сөйлесіп жүрген жоқпыз ғой. Ол өзі жұмыстамын дейді. То андамын, то мұндамын деп сылтау айтады. Либо тоқтататын болсақ, тоқтатайық дедім. Но менің жігітім осы кезге дейін Бекзатқа келмей тұрып болмаған. Типа код ашырғаннан ба, жазып тұрған білмеймін. Иә, эфир мәдениетін сақтап сөйлесеңіз. Қаз балауса ханым рұқсат болса. Жоқ, мен қалай бар солай айтып жатырмын просто. Шынымды айтайыншы, Мерей, сөзіңізді біз әлі де шындықты ұстай алмай отырмыз. Мен шындықты білем, балауса ханым рұқсат болса. А, білесіз ба? Айтыңыз. Былай болады, менің қазір объективті пікірде былай айтайыншы. Осы күні дәл Мерей осыяққа, осы біздің жобаға үміткер болған күні мен сыртқа шығам ғой. Бізде жарнама, жарнамадан кейін Тимур айтатын қандай шындық және Мерей не үшін келді, жобамен кім қоштаса жарнамадан кейін бірге біліміз. Көрермен, жарнамадан оралдық және жарнамаға кеткен кезден біз үшін де әлі де түсінбей жатқан бір мәселе бар. Мерей, енді өзіңізден қайта-қайта сұрап отырмыз, бірақ Тимур шындықты айтамын дедіңіз ғой. Өзі былай болады, именно Мерей үміткер болған сәттен бастап, былай қарасақ, бүкіл мына жерде отырған Әзібек еркештердің эмоциясынан да былай байқасақ болады. Сол сәтте жарнама болғанда мен сыртқа шығамын. Сыртқа шыққанда бір көлік тұр енді Шымкентский осы номермен, и подругасы, и соның ағасы.
Блай қарағанда. Уже сол сәттен блай қарасақ, уже логично, қазірден баса блай пазлды құрастырып атсақ, бұл Мерей уже сол кезден, даже одан да ерте қалай Алматыға келген сәттен бастап, уже өзінің бұрынғы жігітімен сөйлескен сияқты болып көрініп отыр. Өткені подругасында сол бұрынғы жігіті де, және Мерей сен де үшеуің дұрыс па? Келіндер де күтіп тұрды Мерейді. Қазір былай қарасам, Бекзатқа кешегі жазған әңгімелердің былай сыртқа шығып дауласқандарының да бір себебі осы болып тұр ғой енді. Қазір қарасам, енді Мерейге былай айтуға болады. Мерей енді шындық ашылып отыр ғой, бұл жер енді қосылайық болғаннан кейін бүкіл ақиқат ашылады сразу. Лучше осының бәрі сенің аузынан қазірден бастап полный нық-нығынан шықса, мына Бекзатқа да бұл жерде қатысушыларға да бәрі анық болады. Қазір просто мынандай ситуация болып отыр да, екке мен ұстаған адам батады дейді ғой. Қазір Мерей просто батып кетпеші деп атым саған болды. Мен екіге менің басын ұстаған жоқпын біріншіден. Мен үміткер болып келген күні ол таксист болатын. Мен по факту қойып беремін, если сол нәрсе керек болатын болса. Енді әдем айтып атсың ғой, енді по факту айтып атсың ғой, тоқтай тұрш. Мерей, енді по факту айтып атсың ғой, наған қалай жауап бересің? Мысалы, сыртта Бекзатта угрожать етіп, типа, сағат бірге дейін әкеп тұрса деген сияқты дүниеге. Ол жігіт кім сонда? Сағат бірге дейін деген сияқты, да? Біз по факту осыны айтып берші. Бұл жерде бұл шынайы бағдарлама болғаннан кейін ондай дүние болмайды да, осыны ақпараттарды мәршат. Сен нақты қандай мақсатта келдің? Шын Бекзатты таңдап келдің ба сен? Қара, осындай ақпараттар шығып атады, сыртта сен угрожать етіп атады да, мана біздің осында отқан қатысушылар деген сияқты. Екінші жігіттің жазып атады да, и біз осы кезде үміткерге сөз сөйлесек, сендер шығасыңдар, үміткерді сыйламайсыңдар деп. Бекзат, Бекет, мынандай сұрақ орынды болатын сияқты ше. Сен қазір Мерей қайда тұрасың? Сол жігіттің үйінде тұрасың ба сонда? Жоқ. Ояқ тұрмайсың. Просто бір районда тұрасыңдар, иә? Бір районда тұрамыз. Бірақ ол қалай біледі сен қазір кездесуге шығып баратқаныңды? Значит, сенің аузыңнан шыққан ба ол сөз? Өткені кеше сенің аузыңнан мынандай сөз шықты. Менің құрбым ұйықтап жатыр деді да. Значит, құрбысы сөйлеспесе, сен тікелей сөйлестің сонда сол жігітпен, иә? Ой, мен оған ақталмаймын, ештеңе қылмаймын. Сен кезінде мен онымен сөйлескенмін. Ол кеше қақтан білді сен кездесуге кетіп баратқаныңды? Сол қызық болып отыр ешен бол. Лучше қазден баса бағана айтқандай айта салу керек болды. Иә, мен айттым шығып баратырмын. Қатысушым бар тұр. Жоқ, енді. Ай, сен одан да үміттісің да, получается. Мен шым мына жерде Бауыржан мырза бір нәрсені түсінбей тұрмын ше. Жаңа маған айтып жатыр ғой, орныңды біл, үміткерді сыйла деп ше. Сіздер үміткер, сіз былай келген сияқтысыз, қалай айтып отырсыз ғой өзіңіз. Мен жай бар танысқым келді деп уже екі сөйлеп отырсыз да, басында мені шақырды, мен просто бара салдым деп отырсыз да. Сіз андай ғой, көшеден барып, кіріп кете сал. Біз бұл жерге сіз кіріп кете салатын проходной двор ма не? Болды, болды. Енді мен сам болма. Проходной двор емес, тоқтай тұр. Одан кейін мен орнымды біліп сөйлеп отырмын сізге. Артық кетіп отқан жоқпын. Сіздің жаңа шығып баратқан взглядыңыздың өзі маған орныңды біл деген сөзіңіз, мен сізге орныңызды көрсетіп тастаймын на топ ошылар. Балауса ханым, мен айтсам болады ма осы жерде? Айтсайшы, ай өтініш. Негізі андай ғой, енді... Бір-бірімізді ақымақ қылмай ақ қояқшы. Жақсы жақсы, енді андай... Балам бар деді ғой. Мерей, немесе қазір айтыңыз, егер де Бекзат сіз үшін ешқандай да маңызы жоқ болса, біз онда таныстық тоқтатайық, және де бұл әңгіменің нүктесін қояйық. Иә, таныстық тоқтасын. Жоқ, мен айтып кетейінші. Таныстық. Тоқтайды. Мерей, бұлай екінші әрі елді де өзіңізді де ақымақ қылмағаныңыз дұрыс шығар. Келгеннен қалай бар, солай айтыңыз. Немесе бүлдем керек емес, рахмет келгеніңізге. Все жақсы болды.